Армысыздар, эфирде астарлы ақиқат, сіздермен бірге Дина Төлепберген. Анам дүбәрі етті. 14 жаста болса да тірі ретінде тіркелмеген. Тіпті өзге түгілі өз атын жаза алмайтын. Жас өспірім Алматы облысынан табылды. Біздің редакциямызға хабарласқан Ақжан Жұмабаева әлгі баланы көптен бері көрмеген туысым деп таныстырды. Алайда оның туған анасының қайда екенін білмеймін дейді. Не білімі, не құжаты жоқ. Жігіттің жаға ұстатарлық жағдайының жай жапсарын бүгін бірге білейік. Қатты керек жазым. Қатты ал тақтыр. Арқарай қиынды өкін. Сөзді буынға әрең бөлген баланың бойында медициналық ауытқушылық бар ма дерсіз, бірақ олай емес. Қуаныштың жасы 14-те. Әпкесінің айтуынша, бил 9-шы сыныпта оқуы тиіс бауыры мектеп табалдырғын аттап көрген емес. Бауырымды жалғыз тасам келмей. Білімсіз бала болмау керек. Бала құжатты болу керек. Анасының қателігі үшін бала органдар, барлық органдар жауап берсін. Қайда қарады? Тем более, ЭДН қайда қарады, неге баланың төл құжаты жоқ, неге прививка салынбады, неге мұғалімдер жауап бермейді, қайда қарап отырды, мейлі анасы есі дұрыс емес деп. Ақжанның айтуынша, бұл баланы оның Алматыдағы үйіне таяуда туысы әкеліп тастаған. Інімді көрген кезімде жағамды ұстадым дейді. Келгенде енді шашы өсіп кеткен, бала жуынбаған, өзім отырып қалдым мен жырма мен. Мен сестрам айттым. Неме бала қарамапты ғой дедім. Жалғыз інісінің жағдайына алаңдаған Ақжан баланың анасын тауып, құжатын рәсімдеп адам тізіміне қосуды сұрайды. Көмек сұрап бүгін студиямызға Ақжан Жұмабаеваның өзі келіп отыр, енді ше қарсы алайық. Ақжан, сәлеметсіз бе, қош келіпсіз. Сәлеметсіз бе, біздің редакторларымызға бауырыңызды туысым деп таныстырған екенсіз. Қалай туысыңыз болып келеді? Қуаныш өзі мен үлкен әпкемнің ұлы ол. Неше жалпы ағайынсыздар? Бесеуіміз, бес қызымыз. Мен бесіншісі, ең кішкентай болам. Мен өгізде жас едім. Өгізде бір 15-тен ба, 16-тан ба, есімде жоқ. Өгізде қуаныштың босанғанын дүние келіп жаңағыдай тайтай басқан көрдім ғой. Одан кейін үлкен әпкеңіздің баласы ғой. Иә, одан кейін мен өзім тұрмыс құрып кеттім ғой, тұрмысқа шығып кеттім. Қазір уже көп уақыт өтіп кетті. Қай жерде дүниеге келген едіңіз? Шымкент қаласында өзім ата. Қаланың өзінде. Иә, қалада тұрамыз ғой, ата-анам үй қалада ғой. Мен тұрмысқа шықтым ғой. Уже мен де сол жақта тұрамын, бірақ бұлармен онша қатты араласпадым әпкелерімен. Енді ара-арасында хабарласып қоятын бар. Қалайсыңдар, барсыңдар ма, жақсыңдар ма дегенде, я жақсымыз, балалар қалай, я оқып атыр деп маған айтатын. Сіздер үлкен төртеуі де қыз ғой, төрт әпкеңіз бар, қалайша айтқанда. Үлкен әпкем ұлы. Әкесі кім екен белгісіз, дегіңіз кепті ма? Жоқ, білеміз ғой енді, ол кісін білеміз, ол кісін өзін үй жайы бар, тұрмыс құрған. Баланы мойындайды? Енді ол жаны мен араласпадым, шын керек, мен ол кісін. Қанша жыл бойы сіз қуанышты көрмеген едіңіз? Қазір, бірақ сіздің шаңырағыңызда. 10 жылдай болып қалды. 10 жыл? Неге көрмедім. Мен 4 жасында соңғы мәрте. Қазір 14-те ғой. Шымкентте көрмедім. 14-те, 15-ке келеді уже осы желтоқсан айында. Айтыңызшы, осы уақыт аралығында баланы көрмедім деп жатырсыз. Көрмедім. Өзі келді ме көмек сұрап, әлде біреу әкеп берді ме табыстап? Жоқ, ол бұлай болды. Мен жанағы екінші әпшем қызын осы Алматы облысына ауыстырады мектепке. Ол туған екінші әпкем болады. Сонымен қызын алып келіп ауыстырады мектепке. Мен айтамын, ойын құжаттар қайда? Баланы да берейін деген кезде уже құжат жоқ. Мен қалай жоқ. Мен кәдімгі уже истерика, мен кәдімгі уже шок болып отырып қалдым. Мен не істеймін, қайда барам?
сосын өзімнің қой бұлардан тәуір бір іш шықпас дедім. Сол менен тұрдым да бұлардың өмір құжаттарына мен басым қатып жүрді. Ода сиренесінде мен әперем, ана метркілерінде бала туады, мен әперем. Баланың құжаты жоқ, демек осы уақытқа дейін мектепке бармаған болып шығып тұр ғой енді. Мүлдем. Иә. Ал былайша 14 жастағы бала қазіргі таңда 9-шы, не 8-ші сыныпта оқуы тиіс. Бұл енді ақпаратты нақтылау үшін ең алдымен біздің редакторларымыз Қуаныштың өзімен тілдескен болатын. Қазір экранға назар аударсақ. Я апам берген тұм мен, сосын кейін мен мамам алып кетті да өзін еліне, и кейін жібермей қойды мен. Мектептен мен шығар жерінде ертесін барсам. Мектептен шығар жерінде мен ертесін барсам, уже мен мектепке қабылдамаймыз дейді. Сен шығып кеткенсің кеше дейді. Қуаныш, қазір мен саған сандар айтайыншы. 153 десем жаза аласың ба? 153. 1, 5, 3. Есепті жаза алмаймын. Жалпы 10-ға дейін сан жаза аласың ба? Жаза аласың, иә? Х әрпінше. Х әрпін жоқ, жаза алмаймын. Ц. Ч. Білмейсің. Жоқ, мен жазғанда мынандай болып кетеді ғой. Былайша білем ғой, просто мынандай параққа түсіре алмайды. Былайша баланың сыртқы болмысына қарайтын болсақ, медициналық ауытқушылықтар жоқ қой. Жоқ. Сап, сау, тәп, тәуір, ақыл, ең бастысы ойы, бәрі түзу. Ақыл есі дұрыс, кемі ондай несі жоқ. Онда қалайша, неге мектепке бармаған? Тағы да қайталап өтемін, сіз айтып жатырсыз, менің атаным Шымкент қаласының өзінде тұрып жатқан азаматтар дейсіз. Шалғай емес, ауыл емес. Әпкеңіз перзентханада болсаңды ғой, Қуанышты. Ол жерден де сұрайды ғой, туу туралы куәлікке құжат өткізу туралы айтылады. Мен осы кезге жауап берсеңізші, мен өзім тұрмыс құрған жыл туған еді. Мен бұлардың өміріне араласа алмадым, шыны керек қой. Араласа маған анам бақырып кететін. Сен не жұмысың бар? Сен кішкентайсың. Сен араласпа дейді да маған. Міне, получается, міне 14 жылдан кейін міне мен сол араласпаған кесір міне енді алдымда шығып тұрмын. Енді не істеймін? Мен өзім сөзі кіріскенде мен бұндай қателік жібермес едім мен. Баланың нақты туған күні, туған жылы белгілі ме? Әлде біз 14 жастағы деп айтып жатырмыз, бірақ мұның да өзі болжам ба? Жоқ, енді мен өзінен сұрадым. Жаңа үлкен сестралар мен менен қарағанда жақсы біледі, олардан да сұрадым. Осы дата ма, именно шатаспадыңдар ма? Өйткені мен өзім есіме түсірсем, хай-фай болған кездер сол кездер. Алыс емес па десем, жоқ, оның ішінде дүние келді. Алыс ма десем, жоқ, оның ішінде. Нақты атап өте аласыз ба? Мен өзім де білмей тұрмын. Өйткені қазір біздің редакторларымыз Шымкент қаласындағы перзентханаларды аралап жүр. Ондағы мақсаты бұл баланың туылғаны туралы бір ақпаратты табу. Сонымен Қуаныш, қашан дүниеге келген датасын айта аласыз ба нақты? Кешіңіз, мен білмеймін. Мен оған гарантия бере алмаймын. Күз, жаз, қыс. Жоқ, қыс мезгілінде декабрь айында босанған білемін. Бірақ қай күн екені белгісіз. Қай жыл? Қай жыл екенін білмеймін мен, шынымды айтамын. Демек 14 жаста ма, жаста емес пе, тағы ол да сұрақ қой. Ол да үлкен сұрақ шын мәнінде. Сіз мына баланы туған шешесі бар ғой. Иә, анасы. Сіздің әпкеңіз. Ол не дейді ол кісі? Байланысу мүмкін бе? Мен оны кісіні біраз іздедім әпкемді, таба алмадым. Сол үшін Шымкентке хабарласып, бір таныс адамдар арқылы нөмерін алдым. Хабарласқанда сен неге айқай шу шығардың? Мен өзім оқытам, мен өзім алам ол құжатты дейді. Мен қай кезде бала 20-ға келгенде ма? Сол мына жігіттің анасымен соңғы рет 10 жылдың ішінде тығыз араластыңыз ба? Жоқ, тығыз араласпадық біз. Мен мамам 2018-де қайтқан кезде көрдім ғой деймін, үйге бардым ғой мен сол кезде. Тағы келесі сұрақ. Не түрткі болды араласпауға араларыңызда? А, мен өзім күйеуім не сәл бізде білесіздер ғой, үй жаққа онша жібере бермейді. Шымкент жақта біз көп араласа бермейді, жібере бермейді мені төркініме. Бірақ қазір мінекей арада өзіңіз айтып жатырсыз, 9 жылдан кейін бауыры сіздің үйіңізде, бірақ оның ешқандай құжаты жоқ. Егер заңмен сөйлейтін болса, біздің кейіпкеріміз Қуанышқа ешкім емес. Яғни баланы Қуаныш ешкім емес, өкінішке орай. Дәл қазіргі кезде Қуаныш ауадағы бала. Тіпті Қазақстан Республикасы азаматтарының түрлерінің санатында жоқ. Жоқ, иә. Яғни қазір Қуаныш қандай да бір құқық бұзушылық жасасын,
Құдай сақтасын, қылмыс жасайтын болса, оны қылмыстық жауапкершілікке тарта алмайсыз. Қуаныш деп бізде атап жатырмыз, онда есім де жоқ. Негізінде ол дәлелдей алмайды. Бұл туралы куәлік болмаса әрине есім де болмайды. Сен жоқ ол балада. Қасірет деп ойлаймын. Әкесіне хабарласып көрдіңіз ба? Жоқ. Бір сөзбен айтқан кезде қазіргі Қуаныш Қазақстан Республикасының тұлғасы емес. 14 жаста қуанышты осындай күйге душар қылған анасын іздеп, біз арнайы Шымкент қаласына аттандық. Сырсұлу Жұмабаева неліктен өз баласын қараусыз қалдырып кетті? Жарнамадан соң білерміз. Неге мектеп ол нәрсемен айналыспайды? Бұл материал күнде түскен әбіл біз. Бұл бала Алматыда қазір. Бұл баланы іздестіріп жатыр. Мен мамам алып кетті өзіне, и сосын мен шығар жеген. Қуанышты тани ма ол кісі? Жоқ, танымайды. Білмей ма ол туралы? Біледі. Жетер болды. Өз балдарыңды өздерін қараңдар. Анан көңілі балады, балан көңілі далада дейді. Біз жерде керісінше болып тұрған сияқты. Тірілердің тізімінде жоқ бала. Ақжан Жұмабаева 14 жастағы інісінің құжатын реттеп беруді өтініп, астарлы ақиқатқа келді. Айтуынша, қатарластары 9-шы сынып оқитын Қуаныш әлі күнге дейін әріп танымайды. Бауырымның басындағы мәселені бүгінге дейін білмедім деген келіншек, енді оны балалар үйіне алып кетеме деп жанын шүбірекке түйіп отыр. Сабақта түсінік айтпаса да, түсінігі мол Қуаныш өз тағдырын өзі баяндап беру үшін бүгін біздің студиямызға келді. Қуаныш, Баян Сұлу, сәлеметсіздер ме? Қош келіпсіздер. Сәлеметсіздер. Сәлем. Енді Астарлы Ақиқат бағдарламасын бұрын соңды көріп бедің, айтшы? Иә, көргем. Яғни үйде телевизор бар? Иә, көргем. Кім көретін? Мен анам көретін тұғын. Анаң? Қашан соңғы мәрте сен өз анаңды көрдің? Осы 2022-нің ақпан айында көрдім. Содан кейін көрген жоқпын. Қыста көрген болатынсың, яғни арада 9 ай уақыт өтті. Қуаныш, ең алдымен өзің жайлы сұрасам. Өзің туралы не айтып бере аласың? Кім сені тәрбиеледі, өсірді, мәпеледі, тамақ берді, киім алып берді? Мәкісінің әке шешесі болғанда. Апам, апам мен атам қарағанда маған. Аты жөндері кім? Нағаш атапас. Күлшат. Қалай? Апам маты Күлшат. Күлшат апан қарады. Атам маты Жәнібек болған ғой. Ол кісілер қазір екеуде марқұм болды. Атамды маған 2012-де қайтыс болып кетті деді маған. Қайталап өтші? Атамды маған 2012-де қайтыс болып кетті деді. Маған, апам сүйтіп айтпысын деді. Апаң сүйтіп айтып. Апам 2018-де қайтыс болды. 2018 жылы, ес білгелі. Ал одан кейін не болды? Апаң дүниеден өткеннен кейін кім сені асырады? Мына кісінің екі әпшесі бар да Шымкентте. И солар қарады да маған. Сосын солардың қолында қалып кетті. Олар кімдер? Жаныңда отырған Баян Сұлу апайың ба? Жоқ, Ақмарал Ақбота деген сіңілісі бар да бұның екі. Солардың қолында мен қап көттім де кейін. Ал олар сол қара шаңырақта қалды ғой, яғни апаңның, атаңның үйінде өмір сүріп жатты. Сен солармен бірге. Ал үйде сенен басқа балалар бар болатын беді? Мына кісінің 2005 жылғы қызы бар. Солмен ғана тұрдым да. Бірге? Иә, екеуміз бірге өстік та бір туғандай. Оқысың аты кім? Сандуғаш. Сандуғаш. Сандуғаш мектепке баратын деді? Иә. Иә. Баратын тұр. Қай мектеп? 63 мектеп бар. Шымкент қаласындағы нөмірі 63 мектепке, иә? Ол бірінші сыныпқа да, екінші, үшінші, барлық сыныптарға қазір қай сыныпты бітірді? Ол қазір 9 оқиды ғой. 9 оқиды. Сонымен Сандуғаш әпкең мектепке барып жүрді. Әрине ол менің үйде отырған інім бар деп, бәлкім өзінің мұғалімдеріне айтатын деді. Немесе сен өтініш жасаған жоқсың ба, бірге барайықшы мектепке? Жоқ, әжем бар кезде мені алып барған тұғында. Ол қызықта ұста әжем берген тұғын, кейін мен де берді. Жақсы. Сосын мен бірінші класқа берді. Мен сосын оқып жүрімді, екке өтетін кезде ұжы. Мен мамам алып көтті өзін үйіне, и сосын мен шығар жерген. Еттесім барсам ұжы, мен мектепке қалдым байды. Қанша уақыт қалып кетті, шамала бесінде ма мама? Екі айдай ма?
Екайдан кейін. Сомен айтқым келді. Екай бойы сені... Неге мектепке кіргізбейді, бұл баланың құжаты жоқ болса да? Сіз дұрыс сұрақ қойып отырсыз, логикалық. Неге бұл бала апасы апарып жүрген кезде мектеп солай кіргізбейді? Енді осы жерде екінші логикалық сұрақ туындайды. Неге мектеп ол нәрсемен айналыспайды? Неге мектеп тарапы, мектеп әкімшілігі, оқу ісі жөніндегі мамандар ювенальді полицияға шағым жазу арқылы, осыны көтеру арқылы сол нәрсені көтеріп, балаға құжат алуға мұрындық болмайды деген? Себебі Қазақстан Республикасының заңнамасы бойынша бізде орта білім міндетті, және ол мемлекетпен қамтылған, мемлекетпен гарантированный нәрсе. Яғни мектеп, абланой, бізде гараной сияқты ұйымдар, ювенальный полиция деген заттар осы дүниенің баланың орта білімін алуына толықтай жауапты жерде ата-ана ғана емес. Сонымен қазір ғана Бердімұрат атап өткендей, біз қазір өзінің жұмысын бетімен жіберген қаншама органдар туралы атап өттік. Түбінде келіп ол Шымкент қаласы білім департаменті бөліміне келіп тіреледі. Сондықтан да осы мәселе қозғалғаннан кейін ең алдымен біз сол мамандарға жүгінген болатынбыз. Қазір экранға назар аударсақ. Шымкент қалалық білім бөлімінің мамандары камераға жүздерін ашық көрсеткісі келмеді. Ұяты қысты ма, әлде жұмысты бетімен жіберіп, енді іс насырға шапқанда жылы орнымен хош қайтысуы мүмкін екен сезді ме? Әйтеуір 14 жылда шешілмеген мәселені бірақ түннің ішінде тындырып беруге бекінді. Біз бұл материал түнде түскен не бұл біз? Бұл бала Алматыда қазір. Бұл баланы іздестіріп жатыр қазір. Кішкене жұмыс жүреді, сосын береміз сізге. Баланың Алматыда екенін барлығына хабардар. Біз анасын қазір біз директормен сөйлескенбіз. Анасы телефон көтермей жатыр деген. Телефон өшіп деген. Таң атқанда жауапты маман біздің редакциямызға мынандай видео жолдады. Сөздеріне сенсек, департамент ұжымы көмегі тиер дегендердің бәріне көз ілмей хат жазыпты. Басқарма тараптан 17 қазан күні, 2022 жылы 17 қазан күні Шымкент қаласының полиция департаментіне, Шымкент қаласынан Абай, Еңбекші, Қаратау, Әл-Фараби аудандық басқармаларына, сонымен қатар бүгінгі таңда баланың Алматы қаласына көшіп кетуіне байланысты Алматы қаласының білім басқармасына, Алматы қаласының полиция департаментіне бұл мәлімет мәлімделді, хат жолданды ресми түрде. Бүгінгі таңда қосымша анықтау жұмыстары жасалынып жатыр. Бала 14 жасқа дейін не себептен білімімен қамтылмағандығы, ол баланың шын мәнінде Шымкентте осы уақытқа дейін Шымкентте болды ма, болмады ма, осы мәселе нақтыланып жұмыстар жасалуда. Алда Шымкент қаласы білім басқармасымен, сонымен қатар Алматы қаласы білім басқармасының тиісті құзыретті мекемелерімен аталған баланың мәселесі толыққанды өз шешімін табады деп сенеміз. Біздің редакторларымыз қазіргі таңда сіздің анаңызды іздеп жатыр. Баян Сұлу ханым, айтыңызшы, Ақжанның үйіне қуанышты алып келген сіз. Не себепті, не түрткі болды? Мен ана бұдан үлкен тағы екі сіңілім бар. 86-90 жылы жаңа Ақмарал, Ақбота деген. Олар қызымды қарай алмаймыз деді, оқыта алмаймыз. Сіздің қызыңызды? Иә, қызымды. Соны айтым, қызымды жарайды, Алматыға алайын мен дедім. Сөйтіп қызымды алып кетуге барсам. Кешіріңіз, сіз Алматыда жұмыс істейсіз бе? Мен Алматыда жұмыс істеймін өзім. Қызыңызды әпкелеріңізге беріп қойғансыз? Жоқ, мамам баққан. Кішкентай кезінде мамам алып қалған да. Yeah. Мамам қарап, мамам. Проблемалардың бәрі аналарыңыз қайтқаннан кейін басталып жатыр ғой, иә? Өйткені ешкімнің баласын қарағысы жоқ. Сізге нақты сұрақ қойып тұр ғой. Қандай мақсатпен? Соны бұны қоса алып кеттім уже. Ол қыздар қарамаймыз деді. Мамасына берейік десек, мамасын таппай жатырық деді. Шыныңызды айтыңызшы. Мамасының телефонына шығып едім, тоже мамасын таба алмадым. Телефоны сөндірулі екен. Анасы жоқ, әпкелері қарамаймын дейді, содан кейін енді мен айтайыншы, бәке бір ауыз сөз айтайын. Баян Сұлу ханым, ақ жаулығы ананың, ақ көрпесі баланың, ағайын алтау ана біреу дейді. Бұл фәниде бір ақиқат болса, оның өзі ана. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада дейді. Мына жерде керісінше болып тұрған сияқты. Енді сіздер ағайынсыздар. Мына қуаныштың анасы, яғни әпкесі, сіздердің апайларыңыз ашық айтсаңыз, неге ондай жағдайға апарды? Неге бір ғана куәлікті алмады? Оның бәрі тегін ғой, ақша сұрап жатқан жоқ. Жоқ, енді ол үлкен әпкем жаңа тұрмысқа шықты да, ұзақ емес, жақын жерде. Үйіне барсам, метіркесін алдым ба десем, алдым, бар дейтін. Сонымен мектепке бердің ба десем, иә, барып жатыр, алып қойғам деді метіркесін. Енді сонан кейін өзінің баласы болған екен, өзінің қолында да алып тұрды да, мамам бар кезде де алып кетеді, алып тұрады. Сонан кейін бір шетінен мамам айтты, нең бар семьясына араласып. Ал сіздің қызыңыздың құжаты бар ма? Бар. Қашан оны алдыңыз? Оны мамам мен сіңілім барып алған. Оны мен алып бергенмін, ол метр кентте. Метр кені. 7 жасында алдық.
бірінші басқа бала. 7 жасында сіз туралы куәлікті алдыңыз. Иә. Әлде басқа бір кісі алып берді ме? Жоқ, мына сіңілім барған. Яғни сізге сонда сіздің туған қызыңыз керек емес, сіз просто тастап кеткенсіз де, кетіп қалғансыз ғой, болды ғой. Енді бөтен кісінің қолында болған жоқ, әкешім өгізе тірі болды. Сіздің жұбайыңыз бар ма? Жұбайым жоқ, ажырасып кеткен. Қызым да үйге кеп босандым, почти 8 айында кетті, 8 жарым айында кетті. Сол кезде мен құжатымды жоғалтып алған едім удостоверениемді. Хош, Баян Сұлу, ол сіздің мәселеңіз, қазір сіз енді өзіңіз айтып жатырсыз ғой, жылына бір рет болсын, екі рет болсын, үйге баратынмын деп, қуаныштың жағдайын көріп, байбалам салудың реті түспеді ме? Әлде оны қажет деп санамадыңыз ба? Енді оның баланың мектепке бармай жүргенін сіз көзіңіз көрді ғой. Көрдім ғой, көрдім. Сандуғаш барып жүр, екеуі бір үйде тұрады. Иә. Yeah. Бірақ ол бала бармайды. Қанша рет сөйлескен мамасымен. Қуаныштың ендігі тағдыры не болмақ? Өз баласының өзегінен теуіп, өзгенің бауырына тастап кеткен көкек ана қазір қайда? Асарлы хаттың журналистері Шымкент қаласында іздеуді жалғастырып жатыр. Бізбен амандастыңыз, ал сіңілдеріңізбен ше? Жағасал өкпеден шықпа. Сіз ана ретінде, сіз жауапкершіліктен қашып жүрген анасыз. Ешкім алып қалғысы келмейтін болса, баланы интернатқа өткізіңдер. Жоқ, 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 жоқ. Бірақ сені соған апаратсыңдар қазір. 2010 жылы әйгерім атты қызды дүниеге алып келген. Әпкелерінің түріне қарасам, сіздің аузыңыздан естіп отыр андағы ақпаратты қазір. Рас па? Қатарымнан қалдым. Бұл Шымкенттік Қуаныш Жұмабаевтың жанайқайы. Жастайынан туыстарының тәрбиесінде болған жігіт туу туралы куәлігім болмаған соң мектепке бара алмадым. Оқу жазудан мақұрым қалдым деп налиды. Осы сауалмен Шымкент қаласының білім басшыларына барғанымызда 14 жыл бойы атқарылмаған істі бір түнде тындырып беруге бекінді. Бұл мүмкін бе? Бүгін білерміз. Ал дәл қазір дүниеге әкелсе де құжатын әпермеген жауапсыз ананы іздеуді жалғастырамыз. Шымкент қаласындағы Дархан мөлтек ауданы. Зәулім ғимараттардың дәл ортасындағы мына есік терезесі жоқ үйде ешкім тұра қоймас деп ойлағанымызбен тыныш өтіп кете алмадық. Есік қаққанымыз бекер болмады. Аренда қанша төлейсіз? 16 күнгіз тұрма? 30 мың айына, иә? Жылу бар ма мына жерде, тәте? Жылу жоқ. Қыста не істейсіз енді? Қыста андай пешпен отырамын. Аяд айғана бір бөлмеде Сырсұлу Жұмабаева жалғыз өзі тұрмайтын болып шықты. Төрге ілінген ер адамның киімін көріп, ұлы қуаныштыкі болар деп топшаладық. Қателесіппіз. Баласын бауырына баспағанымен бөтен еркектен бақытын тапқан сыңайлы. Ол кісінің бұрыннан да несі қатасы? Иә, иә. Қанша жыл болды бірге тұрып жатқандарыңызға? Үді. Тоғыз айдан асып болды ау. Тоғыз айдан. Қуанышты тани ма ол кісі? Жоқ, танымайды. Білмей ма ол туралы? Біледі. Біледі, біледі. Көрмеген. Сырсұлу өзін перзентін тастап кеткен безбүйрек аналардың қатарына жатқызбайды. Балама бірінші кластың білімін бердім, кейін жанымда жүргенін қаладым дейді. Мен оны үйде домашний оқытып жүрдім. Өзім класс жетекшім пенсияға шыққан екен, сол класстасы өзімнің несіне үйде домашний оқыттым. Бір не болмаса да мына не қылып ақшалай беріп оқытып жүрдім. Осы өзімде жалғыз болғаннан кейін андай бір жағынан өзім жанынан шығарғым келмеді, сөзің ашығы да. Мен ол бала үшін бәріне баруға дайынмын. Барымда нарымда сол бала, жалғыз бала. Жалғыз ұлым. Одан кейін мен туған да жоқпын, көтерген де жоқпын, тұрмысқа да шыққан жоқпын. Сол бала деп әлі кешін келатырмын салғым. Сөйте тұра, Қуаныштың қазір Алматыда жүргенін анасы білмейтін болып шықты. Маған просто айтпай алып кетіп тұрғаны болып тұр. Әйтпесе мен ол бала өшеді екен деп жүрмін ғой. Барымда нарымда, бірақ осы жерде екен деп жүрмін дейді. Иә, өте түсініксіз шын мәнінде жағдай. Қуаныш, айтшы, сен анаңмен бір көріскің келеді ме? Сенің тілегің бар ма сондай? Өз сөзіңде атап өттің, 9 ай бұрын иә анамды көрген едім деп. Сол кезде не деп айтып кеткен еді саған? Қандай бір уәде берді ме?
ол кезде анама мен айтқан тұғым. Осы жерде тұр енді қалайық бірге Шымкентте деп. Сосын анам айтты, мен қолым бос емес, жұмыс істеймін деді. Жұмысқа шығу керекпін деді. Жататын жерім жоқ, и мен сені алып бармаймын деді. Сосын сол апкелерің үйінде қала тұр деді. А апкелеріңізбен бірақ ол үйде ол кісі тұруға неге болмайды? Маған сол қызық сұрақ. Қара шаңырақ қой. Қалай айтсам болады, мінездері сүйіспейді да бір бірімен. Міне, баланың өзі біліп тұр. Ұрысып қала береді да, и сосын бөлек тұрады бәрі. Мүмкіндік болса, сен студиямыздың сыртында бағдарламамыздың жалғасын күтсең, бағдарламамыздың соңында мен міндетті түрде сені шақыратын боламын. Неге біз бұлай жасап жатырмыз? Өйткені әрбір бала үшін ата-ана ең керемет адамдар. Сондықтан да мен шын айтқан кезде балалардың көзінше біреуді жамандауды, даттауды қаламаймын. Дұрыс. Мен де сол дүниені құптаймын. Өйткені баланың жүрегіне қатты әсер етіп отыр оның барлығы. Туған сіңлілері талай уақыт бойы көрмеген, Қуаныштың өзі атап өткендей 9 ай бойы көрмеген оның анасы Сырсұлу Жұмабаеваны біз Алматыға алып келдік. Ендеше студияға шығып біздің сұрақтарымызға жауап берсеңіз. Абай болыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Түрлетіңіз. Келмерге кел. Саламатсыздар. Саламатсыз. Бізбен амандастыңыз, ал сіңілдеріңізбен ше? Бәға сәл өкпе реніш бар. Реніш бар? Шыққан екен өзіміз сөйлесіп аламыз. Балаңыз келді. Дұрыс. Өте ақылды бала. Иә. Бірақ құжаты жоқ. Мектепке бармаған. Медициналық емді ол жасалды ма, жасалмады ма? Ол жағы үлкен тағы да бір сұрақ. Дұрыс. Мен ол босанған кезде мен құжатым жоғалған тұғын. 2006-та жоғалтқан. Сол моментте жаңағы босанып қалдым. Балаңызды қашан туғаныңыз есіңізде? Білемін, иә. Нақты датасын айтыңызшы. 12-ші айғы, декабр 13-ші. 13-ші желтоқсан. Иә, 13-ші. Қай жылы? 2008-ші. 2008-ші жылы. Қай жерде тудыңыз? Бұрынғы 4-ші роддом. 2006-да құжатты жоғалттым дедіңіз. 2008-де баланы босанымсыз. 2008-де баланы босанатыңызды білесіз. 9 ай жүрдіңіз, бір күнде босанбадыңыз ба баланы? Өзіңіздің құжатыңызды жасауға талпынбадыңыз ба? Қаражат болмады ма? Қаражат болмады. Мән бермедіңіз ба? Қаражат болмады. Жасап үлгермеген шығармын оны. Әкесі қайда? Әкесі қайтыс болып кетті. Кім? Ескендір. Әкесі. А? Оразбай Ескендір. Сіздер бірге некеде тұрдыңыздар ма? Иә, жоқ, былай официально ЗАГС емес, былай некеден өткен едік. А, ол қайтыс болғаннан кейін сол әкесінің ата-аналары ма, туыстары ма? А, жоқ, олармен қарым-қатынаста болған жоқпын. Бала туылған кезде сіздің күйеуіңіз тірі болды ма, әлде жоқ? Жоқ. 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 Қойшы Сырсұлу, алдамаш. Әлі күнге шейін тірі ғой ол кісі. Демек, Сырсұлу, сіз баланың... Өтірік сөйлемей қойдыр, болды. Бала мектепке беріп құжатын алды. Өтірік сөйлемеңдер. Сырсұлу, маған үйге келіп, жақсылықпен өзім күйеуіммен тұрған. Неге айтпадың, ағжан осындай проблемам болатыр, осын жасап бере салшы деп. Бұндай жағдай болмаса еді осы, басында ма, сандуғаш күнде мен алып бердім. Сен күнде дәл сүйіп алып беретін, ұдыс сіренен қалай алып бердім, 10 күнде дәл солай барып алып беремін. Былай қарасаңыз, сіз анаңыз орнына анасыз ғой, былайша айтқанда қазір бауырларыңыз үшін анаңыз жоқ, анаңыздың орнына анасыз. Кез келген уақытта әр сіңіліңіз сізге келіп, өзінің сырын ақтарып, ішіндегі жан дүниесін ақтаратындай жағдайдасыз. Бірақ өкінішке орай, сіз қазір бала қалпында отырсыз ғой, апай. Неге мынау сіңлілеріңіздің барлығы арасы? Неге бір жұдырыққа жұмылмайсыздар? Не болып қалды араларыңызда? Ала жұп өтті ме? Өйткені, мысал, мен жаңында жағдаймен келгенен кейін, үйде болғанын кейін, арғасы бетіне айта бергенен кейін. Ешкім қабылдамаған? Ол жағы да бар. Бетіне күнде баса бергенен. Мен өзім кеттім. Өзім не қалайш? Өзім кеттім. Сіз кеттіңіз? Тыныштықты қаладым. Әліге үшін соны қалап келетін. Сырсұлу, біздің? Мен ойымша қоғамның мына экран арғы жағында отырған көптеген адамдардың түсінбей жатқаны, өз сұхбатыңызда айтып жатырсыз, балаңызды анаңыз, яғни әжесі, мектепке берген екен бірінші сыныпқа, бірінші сыныпты оқыған екен. Бірақ одан кейін сіз алып кетіпсіз. Иә. 2 ай бойы жаныңызда жүріпті. Иә. 2,5 ай. Ол кезде бала оқыған жоқ. Одан кейін мені үйден алып кетті ғой шешем. Жарайды, алып кетті. Айтқан сөзі әлі есімде, мен өлгеннен кейін балаңды қолыңа аласың деді. Мен өлгенше
балаға тиіспе деді. 2018-де анаңыз қайтты, 2018-ден неге баланы алмадыңыз, анаңыздың өсетін тыңдап? Мен үйге бардым, үйде екі сіңілім кіргізген жоқ сөзінің ашығы. Қақаған қыста февраль айында мен үйге бардым, жан сауғалап бардым сөзінің ашығы. Қорқтым, суықта аязда бір бәліге ұшыратып алам ба деп қорқтым. Оның кейін ана үйдегі сіңілім, төртінші сіңілім айтты. Баланы қалдырды, өзің шығып кете бер деді. Балаңыздың оқымағанын білесіз бе? Мүлдем. Иә. Yeah. Бірінші сыныпқа да бармаған болып отыр ғой. Үйге келіп оқытыпты ғой. Иә. Yeah. Одан кейін бармаған мүлдем. Баланы менің қолыма сіңілерін берген жоқ. Сөзінің ашығы. Үйге жақындатқан жоқ. Өйткені сізге сенбей ма сонда? Осы уақытқа шейін үйге шейін жақындатқан жоқ. Әгер бала менің қолымда болса, баланы мен қой пісте сатайын, қой біреудің есігін барып сыпырып берейін, мен баланың үйге де оқыта аламын. Сыр сұлу, кешірші, сен қазір ана екі қызға сен жала жауап отырсың, бермеді деп. Сен өз анандай әр кісімен азаматтық некеде тұра берген соң, олар қалай береді? Айтшы сен қолыңа. Олар айтады, әр пәтерде тұрады, әр кісі бір жыл ана өзбекпен ба, бір жыл кәріспен ба, бір жыл орыспен ба. Біз ана баланы қалай береміз, ананың қолына дейді, қорғамыз біз дейді. Дұрыс, баланың психикасы деген адам. Ана бала өз қалама деп, сіздік болады ғой. Білмейміз ғой қазір, көріп атық әр нәрсені. Сіз тіпті балаңыздың Алматыда екенін білмедіңіз ғой. Білген жоқ мен бала. Аман ма, хотя бы аптасына бір рет барып көріп тұрамын. Баланы мен ойладым, Шымкентте екен деп жүрдім. Ертең ардындер жалақы алсам, баланы көріп қайтам, болса бар. Кейінде алып қайтам, баланы. Балаңыздың айтуы бойынша 9 ай бойы көрмепсіз. Иә. Сонда жылына бір рет қана көрсесіз бе? Енді көрсетпейді ғой маған, мені кіргізбейді ғой. Қойшы осы әңгімені. Ал былай жасайық онда, жарайды. Жоқ, көрсетпейді ғой маған. Иә, түсіндік. Неге сіз мемлекеттік органдарға жүгінбедіңіз? Бір жағынан қорыққанда шығамын сөзің ашығы. Неден қорықтыңыз? Мысалы мен айыппұл сала ма дегендей мәселе шығар. Иә, соны айқай шу бола ма, айыппұлы бар деген сияқты мәселе ғой. Бетіме баса ма деп сол жағынан қорыққан шығармын. Сонда Ақжан ханым, егер байбалам салмағанда бала жоқ болып жүре берер ме? Дұрыс, сіздер айтқандарыңыз. Бұл кісі дұрыс қорқып отыр. Дұрыс. Неге білесіз ба? Себебі бұл кісінің әрекетін қазір қылмыстық жауапкершілікке тартатындай жағдай. Қазір маған, иә, Шымкенттегі біздің редакторларымыздың хабарлауынша, олар Шымкент қалалық АХАТ бөліміне хабарласты. Және онда анықталған деректер өте қызық, елең еткізеді әрине. Сонымен 2008 жылғы Қуаныш Жұмабаевтан бөлек 2010 жылы Әйгерім атты қызды дүниеге алып келген. Ал оқыс шетінеп кетті ғой. Деп айтып жатыр. Дұрыс. Оқыс шетінеп кетті ғой. Оны неге айтпай отырсыз? Ол сол роддомға туып барғаннан кейін 3-ші жылдан бір неге жатқызды ғой больницаға. Жаңағы детский неге. Сол жерге уже мен мынақты мен уже ауыр мен басқа больницаға жіберді, оны басқа не қажет. Негізі Сыр сұлу ханым, сіз көп өтірік сөйлейді екенсіз, иә? Мына ханым, әпкелерінің түріне қарасаң, сіздің аузыңыздан естіп отыр андағы ақпаратты қазір. Рас па? Бірінші рет естіп отырсыздар ма? Иә, жекенің түріне қарасам, сіздің аузыңыздан естіп отыр, ол сізге ғана қатысты. Рахмет, рахмет Бердімұрат, иә. Редакторларымызға сұхбат берген кезіңізде мен мұқият қарадым. Жалғызым, қуанышым деп айттыңыз, бір. Одан кейін көтермедім дедіңіз. Жоқ, мен өйтіп айтқан жоқпын. Айттыңыз апатай. Мен деген бәрімізден көтерген де жоқпын. Сізге сол сұхбатты қайтадан көрсетейін бе бетіңізге? Одан кейін ары қарай жауап бересіз бе? Тағы да мүмкіндік болса, экранға Сыр сұлудың редакторларға берген жауабын шығарайықшы. Мен ол бала үшін бәріне баруға дайынмын. Барым да нарым да сол ба. Жалғыз ұлым, одан кейін мен туған да жоқпын, көтерген де жоқпын, тұрмысқа да шыққан. Осы жерден тоқтатайық. Осы жерден тоқтатайық. Айтарыңыз бар болса айтыңыз. Ештеңке айтпаймын. Тек көп өтірік сөйлейтініңізді мойындайсыз ғой, иә? Қазір сол өтіріктің шырмауына шырмалып отырған жансыз ғой. Он төрт жыл бойы уақытым болмады. Шымкенттік Сыр сұлу Жұмабаева өз перзентін адамдар тізіміне тіркемеуін осылай түсіндіріп отыр. Баласының мектепке мүлдем бармаған білдім, бірақ сабағына қатыспаса да саналы болатынына сеніп, жайбарақат жүре бердім деп ақталуда. Егер Ақжан Жұмабаева бізден көмек сұрамағанда, Қуаныш өмір бойы жұмбақ жан болып қалар ма еді? Сұрақ көп әрине, әсіресе Шымкент қаласының шенеуніктеріне. Бұл астарлы ақиқат, біз жалғастырамыз. Зор құрметпен, қошеметпен, иә, Қуанышты қайтадан студиямызға шақырайық. Өйткені Қуанышты осында тағатсыздана
анасы күтіп отыр. Бәрі мүмкін, бәрінде өзгертуге болады деп сенеміз. Еш қашан кешеміз. Бұл қуаныштан, шын мәнінде қуаныштан төгілген көз жас болды. Өмірі енді тек қана қуанышпен ұлассын деп біздің редакторларымыз Шымкентте талай, я? Жұмысты бетімен жіберген деп айтуға мәжбірмін. Органдардың табалдырығын аттап өтті. Көрейікші. Бұл сенің дүниеге келген жерің. Өшер. Мамандар сенің дүниеге келгеніңді қашан, қалай, барлығын анықтап, ақпараттарды алуға тырысты. Өшерден зерт таптықсы. Шымкент қаласының әкімдігіне барып жатырмыз. Сен, дей азамат, біздің елімізде бар. Бұл ауа емес, бала бар, деп айтып жатырмыз. Денсаулық сақтау басқармасы өз жауабын берді. Неке енді ахат бөлімі. Сезіп жатырсың ба? Бәрі мүмкін. Қазақстан Республикасында әр азаматтың құжаты бар болуы тиіс, ал құжаты бар азаматтың құқы бар деген сөз. Ендіше, арада 14 жыл өтсе де, өзіңнің төл құжатыңды саған табыстауға рұқсат ет. Қуаныштың төл құжаты жасалды студиямызға. Баланың бал арманын орындап, құқықтық мәртебесі бар құжаты табыстайық. Ағаңның қолынан ала ғой. Кәні көрсетші. Керемет. Кел екеміз бірге оқып көреміз бе? Мен саған көмектесемін. Азамат. Я? Азамат. Не деп жазылған? Жұмабаев Қуаныш. Жұмабаев. Ескендірұлы. Ескендірұлы. Туған күні. 2008 жылы 13-й желтоқсан. Туған жері? Қазақстан. Қазақстан. Демек сен Қазақстан Республикасының азаматысын. Құттықтаймын. Рахмет. Жан, кеш мен де сені құттықтаймын. Алтыным мал. Құтты болсын. Рахмет. Бар ағай ана. Жан, мен баланы құшақтап тұрғызбадым ғой. Балам кетеміз ба, алып кетейін ба десем, өшелде қалам дейді. Оның бізде Қазақстанда былай ғой. 10 жасқа толған азамат, 10 жасқа толған азамат. Тың пікірін соттар да ескереді. Сондықтан сіз балаңыздың 14 жастағы пікірін ескере отырып шешім қабылдағаныңыз алғыс қоғалықты білдіреді. Осында сұрайықшы, ескересіз бе? Баланың пікірі сіз үшін маңызды ма? Конечно. Құлағасыз ба? Олын қалса сенде қаласын ба? Мен бұл жерде қаламаймын. Мен сөзінің ашығы. Жарайды. Бірақ келіп тұрыңыз. Бірақ әр айда келіп тұруға әр айда кеп тұрға өәде берем. Сұрсылу, мен дәвелісі, мен қабылдамасам, не істейсін? Қабылдамасам, балам алып кетем, өзім. Алып кеткенде сен оқытасың ба арғарай? Оқыталым. Неге оқытамай? Мен просто төл құжатымен не аламан. Енді метркес бар, мен спокойны любой мектепке бер алам оны. Жарайды, любой мектепке беру үшін Қуанышта бар, 5-ші сыныптың партасына отырғыз қойса, Қуанышқа қиын болады. Вечерний школа деген бар. Тіпті ешқалай сабақ оқымай қалған кәмелет жасына толып кеткен адамдарды да оқытып, солай белгілі бір сауат ашып, сауатын беріп, сөйтіп көтеріп жатады. Ал Қуаныштың ой пікірін тыңдайықшы. Қуаныш жан, жоспарың қандай? Жалпы, ары қарай, қалай өмір сүрсем дейсің? Кіммен өмір сүрсем дейсің? Анаңа сен қандай кеңес, тілек айтар едің?
Анама кеңесілеп айтатын болсам, өзіммен бірге тұруды қалайым. Бәріміз бірге бір отбасы болып. Осымына әпкелерім басын қосып, бірге бір үйде, мұна кісінде бала шағасын алып, бәріміз бір үйде тұрсақ деймін. Сіз естідіңіз ғой баланың тілегін. Қалай ойлайсыз? 14 жыл бойы балаңыздың жанында болған жоқсыз, бірақ енді осындай бір мүмкіндік туып жатқан сыңайлы. Осы бір мүмкіндікті пайдаланасыз ба? Келіп кету ол бірге болу емес. Әрине. Балаға жалпы динамикалық ақша да басқа да керек емес. Керек. Әрине, балаға анасымен өмір сүру керек. Ол жақсы жағдайда болсын, жаман жағдайда. Бірге көрсін со анасымен бірге. Может, сен болашақта осы бала асырар сырсылу. Қал деймін мен саған, қал Алматыда осы бала асырайды сені. Айлығы 70,000 теңге. 70,000 теңгеге? Мына жақта қайда саған көбірек ақша төлейді. Осында қал. 70,000-ға қалай күн көріп жүрсің? Сендер бір нәрсені түсінбейсіңдер. Бояқ маған не климат болып отыр, мен қайта-қайта ауырып қала беремін. Оны алып сендер түсінбейсіңдер, мен сендер соны түсіне алмаймын. Мен қазірдің өзінде ауырып отырмын, зорға отырмын, шынына айтсам, сендер сенбейсіңдер. Мен бірге, мен бойырдым, мен кеп тұрар едім. Ондай болатын болса, Сұлу ханым, тұра тұрыңыз. Келіп кетуге мен уәде беремін. Сіздің жағдайыңызды түсіндік. Сіз ана ретінде, сіз жауапкершіліктен қашып жүрген анасыз. Сіз ана балаға, баланың тағдырына қосқы болам деп, жоқ менің мына балам ғой менің деп, сіз жылы сөз бағаны бермей аңдып қарап отырмын сіздің аузыңыздан. Бірде бір сөз шықты. Дұрыс, сіздер не айтсаңыздар да орын жоқ. Сөйлеңіз, сіз 14 жыл балаға қараған жоқсыз. 14 жыл сіз оған өзіңіздің махаббатыңызды, сіздің өзіңіз сезіміңіз көрсетпедіңіз. Рахмет айтыңыз сіздің мынадай сіңілеріңізге. Мына халыққа, мына қауымға, мына қоғамға сіздерге айтуым мүмкін. Бірақ сенім хатты беріп, бала өзіңдерге рахмет. Біздер атсалысамыз, біз көмектесеміз. Олар звондады ғой. Сонда расписка жаңа анау не нотариальный жазып бере аласың ба деді. Мен ала алмаймын, менің өзім 4 балам бар. Ала айтыңызшы ал. Жоқ, ала аласыз, бере аласыз. Сенім хат. Жоқ, мен ала алмаймын. Ол 4 баласымен өзі күнде ми ашып отыр. Оның арасында келіп мен өзім жәрдем беремін. Сұлу ханым, мен осыған жауап беріңізші. Сен бұлар маған көмектесетін адамдар ғой, менде 4 бала. Мен бұлардан көмек сұрамаймын, мен қарасындаршы демеймін, шақырмаймын. Просто өз балдарымды өздерің қараңдар. Жетер болды. Анам өлді, енді кім қарайды? Маған арқа сүйеп, балаңды маған лақтырып, ана үйге лақтырып, жетер болды. Әрқайсың, саған да баян, сырсулы саған да айтам. Өз балдарымды өздерің қараңдар. Олар бұрынғыдай памперс кимейді уже. Бұлар уже дайын, жұмыс істеуге де дайын тұр. Бәрін айтты, бірін айт, бала деген Алланың аманаты ғой. Ол дұрыс айтты. Бұл, білмеймін, жаман нәрсе ма, баламен өмір сүру? Жаман нәрсе ма, айтыңыздар? Жаман нәрсе ма, баламен өмір сүру? Қуанышты орнынан тұрғызсақ, сен енді ары-бері жүгірттік құжатын қолына беріңіз. Жоғалтып алма, мен қазір сыртқа шығып аламын сені. Күтпеңіз сыртта. Динар кең біледі сенің жағдайыңды, өмірде сенің бар екеніңді, Шымкенттің бүкіл әкімдігі, денсаулық сақтау бәрі біледі. Алматылықтар да біліп отыр, енді бәрі де сенің шешіміңе байланысты болып отыр. Қош келдің деп айтайық па? Құдай қаласа инженер боласың. Бүкіл Қазақстан біледі енді. Өзің еңбек ет, адал бол қашанда. Келістік қой? Ендеше жақсы күндерде жолыққанша. Сау бол. Сау болыңыз. Таудай бол, қуаныш. Сау болыңыз. Арманыңа жет. Баланың алынған құжаты Астарлы ақиқат бағдарламасына рахмет үлкен. Себебі олар тез арада шешіп беріп тұр сізге. Мен сізге заңгер ретінде айтайын. Бұл туу туралы куәлікті баланың мен жүріп 3 ай соттасып алғанмын. Сөйтіп көмектескенмін. Сіздерге міне қараңыз, қандай дер кезде, қысқа мерзімде бақтың. Иә, мынандай студияда сізге беріп жатыр. Сіз рахмет деп айту керексіз. Жаңа сұраққа жауап берсінші, кімге бересіз сенім хатты? Енді сонда бала немене сендерге доп па? Баян, сен аласың ба? Датпа деген. Баян аласың ба? Жоқ, анасының жені сау. Неге өзі алмайды? Сен 4 балаңды асырада отыра бер. Ана баласы отыр. Баян сізді. Баян алады. Баян алады, баянды береді. Менікі бола ма, мен кіммен тұрамын, ол менің шаруам. Сенікі өзің. Естідіңдер ма? Сонақ сана қарсы қимай тұрсың ба? Жігітіңді қимай тұрсың ба? Мен оны емес, мен бұл жерде тұра алмаймын, қысылып барамын, білесің ба? Мен басым әр... Мен тұра алмаймын бұл жер, бұл погодаға мен... Сіз сенім хатты кімге бересіз? Бергіңіз келді. Сырсұлу, кімге бересіз? Сол сәтте кімге бергіңіз келді? Ақжанға. Баянға неге бергің келмейді? Баян аламын десе, пожалуйста, мен баянға да берейін. Бірақ мен бұл жерде тұра алмаймын. Жоқ, түсінікті, Сырсұлу, түсінікті. Бұлар сөйлеп сөйлеп алады, кейін маған тағып тастайды. Қай жерде тұрасың? Өзің қызын жаңа Қуанышпен қай жерде тұрасың? Квартираға алып шығып тұрамын. Неге квартираға қой? Қазір қайда тұрып жатырсыз? Кім сіңілім ау, сіз үйде. Бірақ жауапкершілік тамағы кірі, бірақ екі баланда мен мойнымда. Өзім 4 балам бар, ойланшы сіз. Менде 6 бала қаз.
арасында жұмысыма да барып келдім. Жолдасыңыз бар ма? Мен күніге жұмыс істеймін, жолдасым жоқ, өзім де ажырасып кеттім. Баян, баян, мен не үшін бұларға айтып отырмын? Өз балдарымды өздерің асыраңдар. Менде де қазір жағдай мәз болып отқан жоқ, бірақ мен бұларға пәтер жалдап тұрасыз ба? Жоқпын. Алименті жоқ, күйеуім де қашып жүр. 3 жылдан асып кетті уже мені. Мен сол үшін бұларға айтып отырмын. Мен уже 15 жылдан бері Алматыда тұрамын, Құдайға шүкір, жұмысым бар, тұрғылықты. Бірақ үйіңіз жоқ. Жоқ, квартирада тұрып отқан мүжет жақта. Содан кейін біз уже мен 16-шы автобустың диспетчері болып істедім де. Ағжан келді Шымкенттен, күйеу, мен ажырасып отырмын, абыр-сабыр болып кеттік та. Соң таңғысын сағат 7 түскеннен кейін мен айттым, осы жақын арадан квартира іздейсеш. Соң барып өзі квартира, осы квартираны тапты. Содан кейін мен енді жалғыз өзім не қыламын, бөлек тұрып дедім. Кейіннен уже мен қалаға кете бастадым. Ол карантинде үйде жаттым, осында болдым карантинде, осы Қарасай ауданында болдым. Демек ешкімнің жағдайы мәз емес қой. 90-аусы сөзі толықтай күйіні, ешкімнің пәтері де жоқ. Не жасауға болады, не істейміз әрі қарай? Шын мәнінде үлкен сұрақ. Егер заңға салатын болсақ, анасы жауапты, иә? Анасы қазір баласын алып кету керек. Бірақ анасы жауапсыз, шын мәнінде. Қазір тұра тұрыңыз. Тарихқа үңілетін болсақ. Бұлай болады. По факту айтайықшы, алып кете алмайды. Бала барғысы келмейді, бір. Екі, алып кете алмайды барғысы келсе де. Алып кетсеңіз тұратын жері жоқ. Yeah. Алып барып тұратын жер болған күннің өзінде Шымкентте арнайы оқу орнына сіз бере алмайсыз. Екінші, ондай мектеп Шымкенттен гөрі Алматыда табу жеңілдірек болады, кеш мектептерді. Соответственно, бала Алматыда қалу керек болады. А шешесі келгісі келмейді. Амал не? Бас тартып отыр, безбүйрек ана. Бетін айтып отырмын, ренжімеңіз. Екі сіңілі дауласып отыр, мен алып қалғым келмейді, алып қалғым келеді. Егер әке ондай ешкім алып қалғысы келмейтін болса, баланы интернатқа өткізіңдер. Ренжімеңдер. Бірақ сендер соған апаратсыңдар қазір. Мен алам. Редакторларымыздың хабарлауы бойынша ювеналды полиция 127-ші бап бойынша істергейін деп жатыр. Ол дегеніміз не? Осыны түсіндіріп өтейікші. Кәмелетке толмаған баланы адам тәрбиелеу және оған білім беру мен оның құқықтары мен мүдделерін қорғау жөніндегі міндеттерін орындамау ата-ананың тікелей міндеті. Бұл іс ары қарай ушығатын болса қылмыстыққа дейін өтеді. Оның қылмыстық квалификациясы да бар. Яғни айыппұл төлеуге міндетті? Иә, айыппұл мемлекет көрсетті. Дәл қазір бізде шамамен 36 мың теңге. 36 мың теңге 14 жыл бойы құжатын алмаған үшін, мектепке апармаған үшін. Иә. Сонымен іс бітеді ме, әлде аналық құқынан да айырылуы мүмкін бе? Егер бүгінгі күнде анасы баладан бас тартып, мен басым мына жерде ауырады, мен Алматыда тұра алмаймын, демек баламен бірге тұра алмаймын деген амалдың өзімен қылмыстық жауапкершілікке тартуға және аналық құқынан айыруға негізі бар 78-ші бабы бойынша. Айта салайыншы, Шымкентте алып кетсін. Егер аналық құқығынан бас тартып жатса, онда мен баланы өз атыма аламын. Мен да последнего күттім, бірақ мен бұл кісіні алиментке беремін. Себебі ол балғадай сай, мен былай да сөйледім. Жоқ, мен бикешілетіп бер. Жоқ, өзім тыңдайықшы. Тоқтаңыздар, мен бикек. Алимент анау демек. Айдың 25-ні мен айлық аламын. Дұрыс па? Өзім жалақымды аламын. Сол кезде жалақымнан, ағар рұқсат берсе, мен алып кете аламын баланы. Нотариусқа барады да, ол сізді көрсетіп, қамқоршы ретінде көрсетуге мен қарсы емеспін деп жазып береді. Сол құжат негізінде сосын балып, ол сот арқылы жүзеге асырылады. Әрине сот тәртібімен. Яғни сотта сізде сұрайды. Сіз мына қуанышты өзіңіздің Ақжанға саналы түрде бересіз бе? Қамқоршысы болсын ба деп. Егер сіз «я» дейтін болсаңыз, сот шешім шығарып ұстайды. Осыдан кейін, осы соттың шешімінен кейін бұл кісіде мәртебе пайда болды ғой. Сізді алиментке бере алады. Түсінгеніміз, қалауына жеткен қуаныш әпкесі Ақжанның тәрбиесінде қалуды тілейді. Бәлкім білім алып құрдымға кеткен отбасын қараңғылықтан құтқарар. Оқып, әріп танып, арманға жету үшін қадам басу ешқашан кеш емес. Сау болыңыздар.